Біздің ел Орта Азиядағы су көздері тапшы мемлекеттердің бірі. Сондықтан жайылымдар мен суармалы жерлердегі су ресурстарын үнемдеу мәселесі күн тәртібінде тұр. Бүгін Алматыда өткен сала мамандарының басқосуында осы мәселелер кеңінен талқыланды. Орта Азияның 8 мемлекетімен Біріккен Ұлттар ұйымынан арнайы келген өкілдер ауыл шаруашылығын сумен қамтамасыз ету және қайта жаңғыртылатын энергия көздерін пайдалануға байланысты ойларын ортаға салды. 2011-2015 жылдар аралығында Арал теңізінің бассейнінде орналасқан мемлекеттерге көмек көрсету бағдарламасын іске асыру жөніндегі іс-шараларды пысықтады. 1991 жылы Қазақстанда 2 миллион 100 мың гектар суармалы жер болатын болса, 2 миллион 300 мың гектар деген болған. Бүгінгі таңда 2 миллион 100 мың гектар сол суармалы жер ретінде болғанымен, соның 700 мың гектар жуық жері суармалы жер ретінде пайдаланылмайды. Себебі инфраструктуралардың тозуына байланысты. Енді қазір біз 2020 жылға дейін сол 600 мың гектар жерді қалпына келтірмекшіміз.